Жазушылар, даналар шықпай жатыр. Ана түзелместен бала түзелмейді. Кешегі Шыңғыс Айтматов, Қырғыздың үлкен жазушысы, жылап айтқан бір сөзі бар. Анамды еске аламын. Анамды еске аламын. Анамның кимешегін еске аламын. Кимешегінен кішкентай бір түйірін кесіп алып қалған екен. Соны әрдайым еске алып, енді саған құсаған аналар туылмаса керек деп еске аламын қайран анашым деген екен. Шыңғыс Айтматов кешегі Советтің дәуірінде де үлкен жазу, bütün орысты тән бергізген жазушы Шыңғыс Айтматовның анасы 5 уақыт намазы бүтін болған, оразасы бүтін болған, имандағы